Атырауда бүгін шу шықты. Тұрғындар тағы да алданып қалдық деп сан соғып отыр. Өйткені бір ғана Махат кентінде 800 адам белгісіз бір компанияның шотына аса ауқымды ақша аударған. Осылайша олар толағай табысқа кенелеміз деп ойласа керек. Ал жаңадан шыққан 31 мың мүшесі бар корпорация халық шу шығарғаннан кейін ақшаны қайтарып береміз деп уәде етті. Махат кентіндегі 800-ге жуық адам бар жиған тергені мына дүңгіршекте орналасқан мекеменің өкілдеріне табыстаған. Зейнеткерлер 15 мыңын, қалтасы қалыңдар 750 мың теңгесін аямастан қаржы корпорациясына аударыпты. Осылайша санаулы күнде мекеменің бюджетін 5 миллионға толтырыпты. Қағып атты қайқайды мен жетіп Жанаргүл деген. Болды пісмілі алынақ бір сонан 2 айда аласын деді маған. 2 айда 3 айдан кетті мінекей 3 ай жарым болып атыр. Сонымен мен мына дау-дау жүрім мен. Мен басымда үйім болмағаннан кейін мен алдым міне. Отырды қаяқта. Сәлима апа келің шиш. Мен жағдайымды да айттым мен сендерге бар ғой. Мен басымда үйім болмағаннан кейін процентке ақша алып кірдім мен 150 мың. Мен күнде қырыламын міне байым менен. Бір ай болды, екі ай болды, ішпей-жемей 30 мыңнан төлеп отырып процент. Жұрттың қолында қаржыны салғандығын растайтын түбіртек жоқ. Жүйеге тіркелу тек электронды түрде жүргізілген. Салған салымына сәйкес салымшыларға қол сағаттары беріліпті. Келісім шарт бойынша сосын олар тағы да 2 салым шалып келуге мәжбүр болған. Бұл компанияның ең алғашқы үздік мүшелерін марапаттау рәсімінен үзінді. Алдымен оның мүшесі болғысы келетін азамат сайтқа тіркелуі керек. Ол үшін компаниямен әріптестік келісім жасалынады. Яғни бірнеше келісім шарт сайт парақшасынан көз алдыңызға шығады. Кейіннен салымыңыздың көлеміне сай жобаны таңдап аласыз. Шешімін қабылдайды, қайтарамыз, уақыты бар оның. Қалай мына өзіміздің спонсорларымыз бар, біздің тарапымыздан жаңағының бәрін шешеміз. Ол шешуге болатын мәселе, шешілмейтін мәселе жоқ. Орындары сатылған кезде ақшалар қайтарылып отырады. Арыз әрқайсынан алынып отыр, счеттары жазылып отыр. Мұны айтып тұрған компанияның Алматыдан жеткен беделді өкілі, яғни топтың көшбасшысы. Басшының жеткізуінше жергілікті өкілдер тұрғындарға шартты жөнді түсіндірмеген, өйткені алғашқы жарнасыз істі бастау қиын болыптымыз. Енді оқиғаға нүктені құзырлы органдар қоятын болады. Жүздеген арыз прокуратураға жолданған. Қадағалаушы орган өкілдері мәселе зерделеніп жатыр дейді. Олжас Әбдеш, Ғани Сағындықов, 7 News, Атыраудан.